Үнді мұхитында жатқан Шри-Ланка аралы мен Қазақ елінің арасындағы алыс-беріс өткен 9 айда 4 миллион доллардан асқан. Алайда екі елдің экономикалық әлеуеті бұл көрсеткішті одан әрі арттыруға әлі де болса жетеді. Тек ол үшін екі жақты инвестициялық және сауда-саттық саласындағы серіктестік ынтымақты тұрақты дамытуға жет. Бұл туралы бүгін Шри-Ланка президенті Махинда Раджапакса мен үкімет басшысы Серік Ахметовтің қатысуымен өткен бизнес-форумда айтылды. Екі елдің іскер топ өкілдері бас қосқан жиында бизнес өкілдерінің өзара тәжірибе алмасып қана қоймай, нақты іс-шараларға қадам басатын ынтымақтастық меморандумы қабылданды. Бұдан былай біздің ел Шри-Ланкаға көлік, астық, құрылыс материалдарын экспорттаса, ол жақтан біздің елге цейлон шайын, ағаш өнімдері мен түрлі өсімдіктер тасуға мүмкіндік жасалмақ.